Қайырлы күн, құрметті менің көрермендерім, менің каналымның қонақтары. Ағылшын тіліндегі сабақтарымызды ары қарай жалғастырамыз. Бүгінгі біздің тақырыбымыз prepositions, предлоги. Қазақ тілінде предлогтар жоқ. Сондықтан да бұл тақырып бізге біраз қиыншылық тудыруы мүмкін, өйткені мұндай грамматикалық ұғым бізде жоқ. Яғни, предлогтар әдетте етістіктің алдында тұрады, немесе кейде герунди етістіктердің алдында тұрады. Герунди дегеніміз ing, in жалғауы, жалғану арқылы жасалған етістік, оған біз болашақта тоқталатын боламыз. Қазақ тілінде предлогтар қазақ тіліне кейде аударылмауы да мүмкін. Ал егер аударылса, онда ол әртүрлі жұрнақтардың жаңағы септіктердің жұрнақтары арқылы берілуі мүмкін. Бір қиыншылығы, бұларды тек қана еске сақтап, жаттап алуларыңыз керек. Кейбір предлогтар нақты бір етістікпен ғана тұрады, мысал үшін. Кейбір етістіктер 1-2-3 предлогпен тұруы мүмкін, бір ғана мағына беру мүмкін. Немесе етістіктің өзі, мысал үшін, бару деген етістік take. Сол take-ке әртүрлі предлог қоссақ, оның мағынасы өзгеріп отырады. Предлогтың жаңағы күші сондай, сөздің мағынасын өзгертеді. Енді біз қарапайым предлогтарға тоқталып өтейік. Мысал үшін, on деген предлог. On бір заттың, бір нәрсенің үстінде екенін білдіреді. Мысал үшін, the puppy is on the box. The puppy is on the box. Күшік қораптың үстінде. Күшік қораптың үстінде, on the box. The puppy дейміз, the деген артикльді айттық, өйткені біз күшікті көріп тұрмыз, ол бізге белгілі зат. On the box дегенде, box-тың алдында, жаңа қорап, жәшік деген сөздің алдында да the предлогын айтамыз, the. Өйткені қорапта бізге белгілі зат. Яғни бізге зат белгілі болғанда, біз белгілілік артиклін қолданамыз. Бұл өткен сабақ, тек қана есіңізге түсін деп қайталап жатырмыз. Келесі, the puppy is inside the box. The puppy is inside the box. Or, немесе, the puppy is in the box. In the box. Яғни, күшік қораптың ішінде. Қораптың ішінде дегенді екі түрлі предлогпен айттық. Inside the box, inside, немесе, in, in. Так, ары қарай. The puppy is next to the box. The puppy is next to the box. Қораптың жанында тұр деген сөз. Next to жанында. The puppy is under the box. The puppy is under the box. Күшік қораптың астында. Бұлар жаңағы қарапайым предлогтар, күрделі предлогтар бар. Бірнеше мағына беретін предлогтар бар. Енді қазір соның біреуіне тоқталайық. Ол at предлогы. Оның бірінші мағынасы жанында, немесе кейде ол аударылмайды. Мысал үшін, the girl at the window looks sad. The girl at the window looks sad. Терезенің жанында қыз көңілсіз көрінеді. Терезенің жанында тұрған қыз, яғни, соны at деген предлог беріп тұр. Есімізге сақтап аламыз. Келесі, at the table, за столом деп аударылады, орысша at the table, столда айнала отыру. Яғни, we are sitting at the table and having a very interesting conversation. Біз столда айнала отырып, өте қызықты сұхбат құрып отырмыз. Өте қызықты әңгіме деген құрып отырмыз. Келесі, he stopped at the door. He stopped at the door. Ол есіктің, немесе табалдырықтың жанына келіп тоқтады. Немесе ол есіктен, табалдырықтан тоқтады, деп те айтуға болады. Келесі, Sarah is at school now, but I'm at home. Sarah is at school now, but I'm at home. Сара мектепте, ал мен үйдемін. Мына сөйлемде, at деген предлог, мен ойлаймын, жатты септіктің жалғаумен аударылып тұр. Кімде, неде, қайда? Үйде, мектепте. Келесі, look at this picture, it's lovely. Look at this picture, it's lovely. Мына суретке қарашы, ол сондай әдемі.
керемет немесе. Сонда қара, бір нәрсеге қара дегенде әт деп айтамыз. Келесі бір еске сақтайтын жайт, қаланың географиялық атаулардың алдында ин дегенде әт дегенде предлог қолданылады, бірақ екеуінің сәл пәл айырмашылығы бар. Қандай? Мысал үшін, әт предлогын біз картадағы географиялық нысан ретінде қолданамыз әт предлогын, ал ин предлогын жаңағы үйлері, көшелері бар қала ретінде қолданамыз. Мысал үшін, Райхан is at Amsterdam. Райхан is at Amsterdam. Райхан Амстердамда. Естеріңізде болса, Facebook-те мысал үшін адамдар өзінің жүрген тұрғанын белгілеген кезде сөйтіп белгіленіп тұрады, жаңағы адамның бір жерден екінші жерге ұшқаны мынандай стрелкамен көрсетіліп, at деп жаңағы оның кеткен или бара жатқан жерінің аты жазылып тұрады. Сондай картада жаңағы географиялық нысан ретінде белгілегенде атты қоямыз. Ал егер ол қалаға келіп, сонда жақсы уақыт өткізіп жатса, онда Райхан is in Amsterdam дейміз. Райхан is in Amsterdam now. Райхан қазір Амстердамда жүр, қыдырып, жақсы демалып жүр дегенді білдіреді. Келесі әт предлогын қай жағдайларда қолданамыз? Уақыт айтқанда қолданамыз. Е, мысал үшін, I will leave home at 6 o'clock, или at 6 p.m. I will leave home at 6. Мен үйден сағат 6-да кетемін. Сағат 6-да дегенді біз at предлогының көмегімен беріп тұрмыз. At 6, at 5, at 11:30, 11:30. Келесі, at midnight he had a headache. At midnight he had a headache. At midnight. Midnight деген түн ортасы. At midnight түн ортасында, яғни түн ортасында оның басы ауырды. I will wait for you at the cafe. I will wait for you at the cafe десем, яғни мен сізді кафенің жанында күтемін деген сөз. Сыртта сізді күтіп тұрамын деген сөз. Ал егер мен сізге I will wait for you in the cafe десем, I will wait for you in the cafe десем, яғни кафенің ішіне кіріп, орын алып, соның ішінде сізді күтіп отырамын деген сөз. Сонда at пен in деген екі предлогтың айырмашылығы осындай. Та келесі бір at емес, жаңағы мына жерде wait for дегеннен шығып отыр, е? Күту. Күту деген wait for. Міндетті түрде for деген предлогымен бірге жүреді. Wait for. Күту. Соны есімізге сақтаймыз. Келесі. Sarah learned to drive a car at 40. Sarah learned to drive a car at 40. Сара машина жүргізуді 40 жасында үйренді. Солай жастарда, жасын, адамның жасын айтқанда қолданамыз, е, at 40 деді, 40 жасында үйренді. Келесі, he threw the ball to me деген сөз бар. He threw the ball to me. Ол маған допты лақтырды. Яғни, сіз досыңызбен ойнап жүрсіз, ол сізге допты қағып алсын деп лақтырды. To me. Келесі, he threw the ball at me. He threw the ball at me. Яғни, сіз қапелімде бейқам тұрғанда, ол сізді ауырту үшін, сізге тесу үшін лақтырды допты. Міне, to мен at-тың айырмашылығы осындай. Екеуі де доптың лақтырған іс-қимылын білдіріп тұр, бірақ екеуінің мағынасы екі бөлек. Біреуі мақсатты түрде сіз қағып алсын деп ойында лақтырды. Екіншісі, сіз қапелімде бейқам тұрғанда, сіздің жеріңізді ауырту үшін әдейі лақтырды. Предлогтардың атқаратын қызметтері осындай. Предлогтар өте күрделі тақырып, біз бұнымен ғана тоқталып қоймаймыз, біраз әлі де тоқталамыз, бұл өте ауқымды тақырып, сондықтан да сіздердің өзіңіздің қосымша оқып дайындалғаныңызды қажет етеді. Бүгінге осы, келесі кездескенше.